Әлемде адамзат тарихында теңдесі жоқ үш құндылық бар. Соның бірі ислам. Екіншісі Құран, үшіншісі Алланың елшісі Мұхаммед пайғамбарымыз. Діндердің ішіндегі ең жасы, ең жасампазы, ең ақылға, нанымға қонымдысы, ғылымға негізделген, дәлелденген дін деп атады. Осындай пікірді Джавахарлал Неруді басқа да көптеген әлемдегі ғұламалар айтып, бағасын берген. Екінші, 14 ғасырда бірде бір әрпі өзгермеген, бірде бір әрпі қате емес Құран. Бұл мұсылмандардың конституциясы, мұсылмандардың заңы. Бүкіл мұсылман әлемі осы заңның аясында өмір сүріп, өсіп, өркендеп келе жатыр. Үшінші, адамзат жаралғалы бері адамзаттың 100 ұлы адамы деген көрсеткіш бар, баға бар. Әрдайым сол анықталып отырады. Ең соңғысын америкалық ғалым Харт анықтаған. Онда барлық көрсеткіштерге сәйкес әлемдегі адамзат тарихындағы 100 ұлы адамның көшбасын біздің Алланың елшісі Мұхаммед пайғамбарымыз бастап келеді. Мұхаммед пайғамбарымыздың ілімі дүниежүзінде ең беделді, ең күшті ілімдердің бірі ислам осы.